Видеоны бастап кетейік. Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен мен, Данил. Және бүгінгі видеода біз бір бөліктен выживать ету деген летсплей жалғастыратын боламыз. Жаңа запись өшіп қалыпты ше, жаңа түсіріп жатыр едім, сөйтіп қуатын бар арасында. Енді осы жақтан бастап кете берейік. Короче, медный неге келген едім, медный биомға, астында шахтада ше. Так, осы жерде мен не алып, иссушительді өлтіріп, палкасын алып, ол бізге, по идее, андай не жасау керек, үлкен андай купол сияқты. Короче, видео шықпай кетті, мен ауырып жүрмін арасында. Енді сол өстіп шығарып отырамын жаймен жаймен. Енді Ютубтан жоқ болып кетпеуге тырысатын боламын. Жоқ болып кетіп жүрмін, мойындаймын өзімде оны, проблема өйткені көп болып кетті. Так, осындай жинап болдым. Короче, енді бізге алмаз бар бірдеңе іздеп жүремін енді. Опа, редстоун. Редстоун әзірше қажет емес маған. Мынаны ала салайын ба? Бұл жақта алмаз бар тұғын, жаңа көріп қойғанмын. Так, манго биомына келдік. Осындай маған қажет емес сияқты. Онша мына жақтағы алмазды алайын, астында тұрған, бағана көрдім мен оны. Так, базар жоқ, алмаз, алмаз. Достар, осындай жетістікке жеттік бүгінгі бөлімде. Жақсы, жақсы, жаман емес. Келесіде Варденге барамыз және порталға баратын боламыз. Әзірше екінші күн бұл. Так, и төртінші бөлімде неге баруымыз мүмкін? Драконға. Вот. Так, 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 мына жақта жаңағы лазурит көрген жоқпын. Жақта емес, лазурит, лазурит. Достар, сіздер мені қайтадан 1000 подписчик жеткізіңдерші. 999 болып тұр ше, бір адам тіркелсе болды, 1000 болады. Так, сосын менің активім құлдырады, түсті, соны қайтадан көтеріп тастасақ деген. Мына жақта алтын бар екен ғой, алтынды алып алайық, алтын. Так, киркамен қыратын ба еді бұны? Негізі қырылмайды екен, алтын түспейді екен мына киркамен. Ой, Майнкрафт ойнамасам осылай. Так, так, алтындар, алтындар. Бұлар маған пиглиндерге саудаласуға керек болады, әрине. Достар, и тағы да қандай видео шығарайын, қандай летсплей, комментарийға жазып кетіңіздер. Мені тезірек активті көтеріп тастаңыздар. Так, мына редстоун маған қажет емес. Так, вроде болды, иә, барлығы. Мына ала салайын мен, что керек болады. Лазурит, лазурит, лазурит керек болады. Опа, хоппа, кирка. Оны немен? Каменный киркамен қыра беру керек. Так, мына жақта не бар екен? О, железо бар екен ғой. Железо әлде де маған керек болып қалар. Теріп алайық бәрін по полной, по полной теріп алайық бәрін. Так, мына көрген лазуритімізді. Так, енді болды ғой, кетті дегендей. Келесі күнде түсіретін боламын үшінші бөлімді. Сіздерде не жаңалық? Сол менде сол, аздап ауырудым. Сіздермен болған мен, Данил. Видеоны аяқтайын, уже кеш батып кетті бізде. Енді үшінші бөлімді күтесіздер деген ойдамын. Ал сау болыңыздар.